Assalamu alaikum, құрметті әріптестер және YouTube желісінің оқырмандары. Кезекті онлайн мектеп платформасында сынып жетекшілерге өз сыныптарының пән бойынша топқа бөлу әрекеттерін көрсетіп өткім келіп отыр. Сіздерге белгілі, жаңағыдай мына жерде қарасаңыздар, күнделік кезекте бірінші топ, екінші топ деп топқа бөлетінбіз. Жалпы сыныпты екі топқа ғана бөліп алатынбыз. Ол орыс тілге де сол топ жүретін, информатикаға да сол топ жүретін, ағылшын бар, және қандай пән бар бөлінетін. Соның барлығына екі ғана топты бөлетінбіз. Екі ғана. Ал енді онлайн мектепте бұл топқа бөлу әрекеті әр пәнге жеке жасалынады екен. Ол үшін не істейміз? Сол жоғары бұрышқа өтеміз. Мәзірді ашамыз. Оқушылар және сыныптар деген бөлімге өтеміз. Бұны да сынып жетекшілері міндетті соны топтастырады. Мен жаңа сіздерге 9-шы сыныпта ашып отырмын. 9-шы сыныпта эксперимент жасаймын осы жерде. Көз бөлікшесін басамыз. Әркім өзінің сыныбын ашады. Әркім өз сыныбын ашқан кезде Excel'ге жүктеу, барлығының құпия сөздерін өзгерту, топтар деген бар, оқушы қосу әрекеттері осы сынып жетекшілерге ашылады қазіргі таңда. Ал енді топтар бөлімін басамыз. Топтар бөлімінде мысалы көркем еңбек құрылған екен 9-шы сыныпта. Көркем еңбекте жалпы ұл-қыз болып бөлінеді. Ал енді осы 30-ды бір жақта тұр екен, мен енді оны қазір реттейін. Осы көркем еңбекті. Әбіш Айдынбек дейді. Нарал Диас. Бірінші топ ұлдар екен, екінші топ қыздар екен. Әлімбай Рамазан дейді. Жақан Айдана. Мысалы, Жақан Айданы топқа өткіземіз. Ақмырза, Ақмаржан. Жақсылық Аяулым. Жексенбай Аяулым. Төлеген Еразыл қалады. Бекзат қалады. Айша. Омархан Айша. Яғни топтағы оқушыны мына топқа іріктеуіміз қажет. Іріктеу әрекеті қалай жүреді? Ал Сағынтай Бейбі Қадиша. Яғни оқушының үстіне барасын, қол белгіші тұр, мына. Мышканың сол жақ батырмасын басып жібермей. Мына екінші топқа өткізесіздер. Кім бар? Жарылқасын Мерей. Өркенбай болады. Кім бізде? Әсемай бар екен. Амерхан Сымбат бар екен. Бұл жерде Атқалық Алия дейді. Абдраман Балнұр. Айболу Айжан. Құрманай Нұрилла. Жалпы ол қыз болып, жалпы екі топқа бөлдік. Жоғарыда сақтау батырмасын басасыздар. Оқушылар топ тізімі сәтті сақталды дейді. Топтар бойынша бөлуге қайтадан өтеміз. Топтарды қайта ашамыз. Ашқан кезде байқасаңыздар, жаңа тұрған еді. 13-те 13 болып, ол қыз болып бөлінді. Екі жақ тең. Ал енді келесі әрекет бізде топты құру батырмасын қайта басу. Бұл жерде енді орыс тіл тобына құрамыз. Одан кейін ағылшын тобына, информатика топтарына топтарды құрады екенбіз. Енді қазір мен ағылшында ашайын. Сақтау батырмасын басам. Сақтау батырмасын басқан кезде көріп тұрғандарыңыздай 26-та 0 болып тұр. Яғни бірінші топта 26 оқушы тұр, соны екінші топқа қалғанын өткізуіміз қажет. Көз белгішені басамыз. Мен қазір мына жерде оқушыларды түсіріп алайын. Күнделік кезекті ашамыз. Бірінші топта қай оқушылар қалу керек? Немесе екінші топта ашайын. Екінші топта қай оқушылар болу керек деген сияқты.
Артқа қайтаратайық. Күнделікті жеткізушіміз техникалық жөндеу жүргізіліп жатыр екен. Мынаны түсіріп алайын. Мен мынаны түсіріп алайын. Екінші бетіндегі екінші топ. Маған керегі енді оқушылар біртіндеп айтып отырып ауыстыратын болады. Жахан Айдана дейді. Жахан Айдана екінші топ. Құрманбай Нұрилла дейді. Ол да екінші топ. Одан кейін Қосқойын Ахан. Ол да екінші топ. Мұхамеджан Әсемай дейді. Екінші топ. Марал Диас. Марал Диас. Марал Диас екінші топ. Одан кейін Нұржан Абдыбәкір. Бұл да кетті. Омархан Айша дейді. Ол да екінші топ. Өркенбай Болатбек. Өркенбай Болатбек. Ол да екінші топ. Рахматулла Әділет. Ол да екінші топ. Сосын кім бар? Сағынтай Бибіқадиша. Бұны өткіздік. Серік Дидар кетті. Сосын Төлеген Ерасыл. Байболла Аяжан. Жалпы топқа бөлдік. Бірінші, екінші топ. Сақтау батырмасын басамыз. Топтар бойынша бөліміне өтеміз дағына. Топтарды қайта ашамыз. 13-те 13 болып бөлінді. Ағылшынды бөлдік. Көркемөнбекті бөлдік. Енді орыс тілі мен әдебиетті бөлеміз. Одан кейін информатика бөлеміз. Тағы жалпы бөлінетін барлық пәндердің барлығын осылай оқушыларды бөліп реттеп шығуымыз қажет екен. Көз білікшесін басып қарап көрейік. Оқушыларды. Әр пәнді осылай жеке топтастырасыздар, бөлесіздер. Сынып жетекшілер. Жалпы назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Осы видео сіздердің пайдаларыңызға жарайды деген ойдамын. Осы әрекеттерді тездетіп орындауымыз керек.